Төртінші өнеркәсіптік революцияның басты ерекшелігі интеллектуалды жүйелерге негізделген жаңа технологиялар болмақ. Олар қазіргі қолданыстағы өндіріс құралдары мен нарықтық қатынас түрлеріне жаңа сипат береді. Бұл бизнес өкілдері үшін жаңа мүмкіндіктер ұсынады. Армысыздар, эфирде сәттілікке мың бір қадам хабары. Сіздермен бірге Бибінұр Әмірханқызы. Бүгінгі көрсетілімде біз ұялы қосымшалар мен тың электронды қызмет түрлерін жасауға көңіл бөлген көкшетаулық жас бағдарламашы әрі кәсіпкер Самат Биғазы туралы айтатын боламыз. Самат Биғазы уақыт талабын жақсы түйсініп, білімі мен білігін IT-технологиялар саласына жұмсауды ұйғарған жандардың бірі. 26 жасар кәсіпкер құрбысы Әйгерім Сағындықовамен бірге Инсай серіктестігін ашып, бүгінде тапсырысқа түрлі жарнамалық ақпараттық сайттар әзірлеп, тың компьютерлік бағдарламалар жазумен айналса. Думаю, что именно IT-технологии, инновационные технологии могут помочь развить нашу экономику нашей страны. В послании президента еще было сказано, что надо развивать, создавать технопарки. И, конечно, больше упор был сделан на город Астана. Назарбаев университет, потом МФЦА. Вот, честно сказать, хотелось бы, чтобы такие технопарки и в других городах были. Для нас, например, для нашего города Кокшетау, очень трудно найти такие места, где найти именно единомышленников, возможно, такие технопарки, где могли бы нам помочь, возможно, наши, чтобы мы могли реализовать свои идеи. Самат пен Айгерімнің жеке бизнестерін ашып, сүйікті істерін табыс көзіне айналдыруға даму қорының көмегі зор болған. Олар 2014 жылы аталмыш қордың ұйымдастыруымен өткен жас кәсіпкерлер мектебі атты курстан өтіп, бизнес жоспар жазуды үйреніп, жеке кәсіпті жүргізудің қыр-сырымен таныса. Сөйтіп, инновациялық бизнес жобалар байқауына қатысып, мемлекеттік грантқа ие болады. Информационная технология очень быстро развивается. И как раз в тренде было мобильные приложения. Мобильные приложения я тогда еще не умел разрабатывать. И как раз в университете я встретил Айгерім. Все началось сперва, конечно, нашей встречи. Мы начали дружить. А потом в один день решили пойти в дому. Она меня уговаривала. Давай пойдем в дому сходим. Посмотрим тренинг, посмотрим, что там объяснят, расскажут. И мы участвовали в этом бизнес-тренинге. И тогда мы загорелись вообще идеей что-то попробовать сделать. Она дизайнер, училась на дизайнера, я программист. Мы решили совместить наши умения и решили попробовать участвовать в гранте. Как раз тогда разыгрывались государственные гранты. Дому нам про это рассказал, что у нас есть возможность участвовать. Надо было написать бизнес-план. Все так началось быстро. За 3 месяца мы написали свой бизнес-план и участвовали в конкурсе. И тогда мы выиграли 800 тысяч тенге, государственный грант. И это был как раз и отчет, старт нашего, как сказать, нашего бизнеса. Бүгінде Самат Биғазы мен Айгерім Сағындықованың авторлығымен бір емес екі бірдей мобильді қосымша әзірленді. Олардың бірден бір ерекшелігі ұлттық нақышта жасалуы. Балалардың логикасын дамытуға арналған мобильді қосымша қазақстандықтардың ғана емес, шетелдіктер тарапынан да жоғары бағалануда. Международная организация по защите прав детей ЮНИСЕФ проводил хакатон «Инновация для детей». Называется «Инновация для детей». Вот, мы в этом хакатоне участвовали. Как раз там мы презентовали свое мобильное приложение «Хадам» и выиграли первое место. Это был республиканский конкурс. Заранее отбирали десятку лучших стартаперов по всему Казахстану. И проводился он на площадке «Экспо». «Қадам» атты мобильді қосымшада бүгінде 10 шақты ойын бар. Оның бірі 7 бөлшек мобильді қосымшасы. Ол көне шығыс технологиясы бойынша әзірленген. Пішіндер ой жұмбақ танграм ретінде құрылды. Самат пен Айгерім бүгінде нарықты зерттеп-зерделеп, балалардың қызығушылықтары мен сұранысына қарай басқа да ойындарды әзірлеу үстінде. Айгерім шетелдік сарапшылардың бұл қосымшаны жоғары бағалауы бізге серпін берді дейді. Бізде көбінесе Нью-Йорктың адамдары, Американың адамдары, бұл салада жүрген адамдар өте қызығушылығы мол болды. Өйткені біздің туындының бас ерекшелігі ол ұлттық нақыштағы ойындарды жасау.
ұлттық нақыш және инновациялық технологиялар. Соның симбиозы болды. Сондықтан да бізге тіпті ары қарай дамытып, ЮНИСЕФтің қолдауымен қаржы алуға да болады деген сияқты бізге ой салды. Ең бастысы, туындыны жасаған кезде өте біз брендқа, бізде Самат өте қатал, бүкілін қадағалап отырады. Сондықтан да дизайн өзіне 8 түрлі жоба болды. Көп уақыт кетті. Өзі логотипін жасауға да қаншама біз өзгерттік. Одан кейін біз 3 түрлі болды логотип, 3 түрлі тілде. Одан кейін латын әріппесіне көшу деген мақсат ойландық та, болашақта бәрі өзгертеміз деп. Сондықтан да қазір қадам бренді тек қана ағылшын тілінде, латын әрпінде. Және де ұлттық нақышта қылып жасауды ұйғардық. Сөйтіп-сөйтіп заман ағымына қарай өзгертіп отырамыз. Инновациялық технологиялардың тез дамуы соншалық, бір программаны жасап шығарғанша, оның басқа тағы да жүру керек. Сөйтіп-сөйтіп, бірін жасап боласын, екіншісін сөйтіп-сөйтіп жалғасай береді екен. Қадам мобильді қосымшасын ғаламтаруға жібермес бұрын Самат пен Айгерім 2 жыл бойы нарық сұранысын зерттеп зерделеген. Сол мақсатпен үнсіз ойын шығарып, үлкен сараптамалық жұмыс жүргізді. Тесттік ойындар арқылы халықтың, қазақтың ұлттық нақыштағы ойындарына сұранысы жоғары екенін байқайды. Сөйтіп, Қадам ұялық қосымшасын іске қосады. Қадамның алдында біз үнсіз ойын деген ойынды шығардық, қазақ аудиториясын түсіну үшін, қаншалықты қазақ балалары немесе қазақтың балаларын ата-аналары соған дайын екенін түсіну үшін. Біздің қатты таңғалғанымыз, бір айдың ішінде 13 мың адам жүктеді. Және де бір айдың ішінде ол 4-5 рейтингте тұрды. Одан кейін бір айдың ішінде бұл көрсеткіш, жүктеу көрсеткіші 53 мыңға дейін көтерілді. Сол кезде тек қана қазақша болды. Үнсіз ойын деген. Ешқандай тілдерді қосқан жоқпыз. Соның өзінде біз түсіндік қаншалықты қарны ашып жатқан қазақтың адамдары бар екені, оларға сонда қазақ ойындары керек екені. Бұл бізге демеу серпін болды. Сосын біз кішкене басқа әртүрлі жақты көреміз ғой. Қадам ойында біз үш тілді қостық. Енді болашақта төртінші тіл түрік тілін қосқымыз келеді. Өйткені Самат түрік лицейінде оқығандықтан кішкене хабары бар. Бірақ біздің ең мықты жағымыз бұл ұлттық нақыштағы дизайн. Сонымен ғана көзге түсеміз, сонымен ғана барын қызықтырамыз. Самат пен Айгерімнің қолынан шыққан екінші мобильді қосымша мектеп түлектеріне арналып жасалған. Яғни болашақ студенттерге мамандық таңдауға және бірыңғай ұлттық тестілеуге дайындалуға көмектеседі. Мы разработали два мобильных приложения. Это первая детская развивающая игра Кадам. Второе это называется профориентационное мобильное приложение для школьников. То есть это приложение помогает школьникам выбрать свою будущую профессию. Она подсказывает, направляет посредством готовых профессиональных тестов. Тесты мы не сами разрабатывали, но это общий доступный тест международный Джон Холланд. В этом приложении можно еще узнать про учебные заведения по Акмолинской области и прочитать про профессию, про каждую профессию детально. Почему мы так решили добавить? Потому что есть такая проблема, школьники заканчивают 11 классы, они даже, например, не знают много профессий, что означает и для чего эти профессии. Айта кетейік, Самат Беғазы мен Айгерім Сағындықованың Қадам мобильді қосымшасы BNews ақпараттық сараптамалық сайтының жасаған рейтингісі бойынша қазақстандық мобильді қосымшалардың үздік бестігіне енген. Белсенді жастар алматылық компанияның ұйымдастыруымен өткен республикалық байқауда 760 өтініштің ішінен үздік 100-дікке еніп, Назарбаев университетінде оқу курстарынан өтуге мүмкіндік алған. Бүгінде инновациялық технологияларды жанына серік еткен қос серіктес білім мен біліктіліктерін арттыру үшін шетелде оқығылары келеді. Өйткені олардың алға қойған мақсаттары жоғары. Оған қол жеткізу үшін білім қажет дейді. У нас в планах мы хотим обучиться за рубежом. Почему так думаем? Потому что вот эти вот инновационные технологии за рубежом очень сильно развиты. Честно сказать, вот, например, даже в прошлом году прошел экспо
2017. Мы там 3 раза или 4 раза были. И хоть главная тема была будущая зеленая энергия, да, вот будущая энергия будущего, но мы увидели очень много именно в сфере IT в других странах. И, честно сказать, очень были впечатлены и воодушевлены, и сами хотели бы такими инновационными технологиями заниматься. Но для этого нужно все знание. Для этого мы хотим обучиться за рубежом, обучиться, приехать и продолжать, и уже создавать какие-то свои какие-то оборудования. Хоть, может быть, не маленькие будут, но по чуть-чуть создавать. Барлығы мақсат ойдан басталады ғой. Мақсатты қалай қойсан, сол жолмен дамисың, немесе мақсатты дұрыс қоймасан, уақытын жай кетеді деген сияқты. Сондықтан да менің ойымша заман талабына сай даму керек. Сондықтан менің ойымша бірінші мезетте шетелде оқу, магистратураны шетелде бітіру сияқты. Өйткені мысалы біз өзі Көкшетаудамыз. Көкшетау мен Астананың аралығы адамдары екі түрлі. Ал Қазақстан мен шетелдің адамдарының аралығы екі түрлі. Қалай деме, біз Қазақстан әлі жас мемлекет болғасын, шетелден қарап дамаймыз, Ресейден қарап дамаймыз. Бірақ соған байланысты бірінші оқудан басау керек. Жазды күні 3 ай бойы оқуда болып жүргенде, негізі көбінесе қолданатын тіл ағылшын тілінде болды. Лекциялардың барлығы ағылшын тілінде болды. Бүкіл шақырған қонақтар, Индия, Германия, Англия, одан келген қонақтардың барлығы ағылшынша сөйлейтін. Назарбаев университетінің ішінде жүргенде барлығы ағылшынша сөйлейді. Сондықтан да қалай деме, қалай ерінсең де ағылшын тілін үйрену керек. Кремний жазығы Америка Құрама Штаттарының мақтанышы, әлемдік инновация атаулының ірі орталығы. Осы тәрізді интеллектуалдық есептеуш технологиялар шоғырланған нысандарды бүгінде қазақстандық оқу орындарына кіріктіру жоспарланып отыр. Бұл мақсатта Көкшетау мемлекеттік университеті жанынан инновациялық стартап жобалар орталығы құрылмақ. Как Казахстан объявил проведение международной специализированной выставки Экспо 2017 в Астане. С 2014 года мы проводили ряд мероприятий, посвященных этому. Такие выставки инновационных идей, проектов, конкурсы к науке и бизнес, Акмала Пауэр среди молодежи, мини-экспо. На наших мероприятиях, вот, если базу данных посмотреть, по всем конкурсам более 200 проектов. Хоть сказать, что потенциал научный у нас в области огромный, интеллектуальный. И молодежь интересуется, и доктора наук, то есть разновозрастная категория. Но сейчас вопрос у нас стоит о коммерциализации, то есть о внедрении конкретно в производство. В связи с этим мы подали представление о создании бизнес-инкубатора, технопарка, регионального научно-технологического парка Акмолинской области. И на данный момент руководство области нас поддержало, и сейчас идут юридические моменты оформления данного проекта. Самат Биғазы болашағынан зор үміт күттіретін жандардың бірі. Ол болашақта смарт-технологиясын өндірушілердің қатарынан көрінгісі келеді. Сондықтан ол тек еңбектеніп, алға қарай ұмтылуға жеттейді. Мы придерживаемся такой философии в жизни, что не надо ничего бояться, надо браться за большие дела, но не бросать его и уметь до конца его довести. В будущем мы хотели бы свое здание отдельное, большое здание, в котором будет надпись INSAE, что у нас будет очень много сотрудников, как раз в нашей сфере, программистов, дизайнеров, именно инновационные, и что мы могли создавать свои устройства какие-нибудь, скажем, даже телефоны, смартфоны, чтобы мы смогли создавать под брендом INSAE. Инновация күн санап жаңғырып отырады. Ол нарыққа жаңа қызмет түрлерін ұсынуы, сондай-ақ бірқатар мамандықтарды ығыстыруы да мүмкін. Демек, жаңа технологияларды игеру, білім мен біліктілікті шыңдаумен қатар өрілуі тиіс. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Ерде амандықпен жүздесейік.